Сіздермен Бека ТВ арнасы және мен бүгін мен ауыл салдың бірінші бөлімін жалғастыратын боламын, шығаратын боламын. Көп ютуберлер осындай шығарып жүр, мен де шығарайын деген. Міне мен мынаған булыжниктан мына жерлерін салу үшін бар ғой, 2 күн кетті ғой, ё-ё. Қараңыздар, айта кетейін, мына ешкім мен бассейн бас біресе салам әйтеуір. Дайындап қойғам алдын ала. Мына кімнің үйі деп ойлайсыздар, комментария жаза кетіңіздер. Ал мынау кімнің үйі екенін айтыңыздар, комментария жазыңыздар. Мынаны да комментария жазыңыздар, кімнің үйі екенін. Негізінен мынаның бәрін мен істедім. Мына мусор, мынау, ал мынау деген мусор. Мусор, PlayStation қыз қондырамын ғой. Желание жоқ қондыруға. Ей, зытпа. Достар, міне менің итім, міне. Міне менің атым. Айта кетейін, мына кімнің үйі? Мәкеннің үйі бұл. Мәкеннің үйі, Мәке, Мәке, Мәке. Мәкеннің үйі ғой, Мәке, Мәке, Мәке. Мәкеннің үйі ғой, Мәке, Мәке. Айтпақшы, бүгін Мәкеннің туған күні. Айта кетейін. Мен бұл видеоны шығарам да қайтып ютубқа бірден жазам. Жазылса дейік. Ютубер қазір, ютуб қазір. Қуып жүр ма біресе, салынбайды, біресе не просмотр аз болады да, лайк көп. Сондай бір. Дауысым жай шығып жатса кешіріңіздер, мен ауырып жүрмін. Қазір Мәкеннің үйіне баратын боламыз, блог түсірмейміз ба деп. Видео барса әйтеуір біресе шығардым, өзім айтпаймын. Құпия болады ол, құпия, құпия. Білемін, көптен бері видео шықпай қойды. Кешіріңіздер. Ауыл салдың бірінші бөлімін жалғастыратын боламын енді. Екінші бөлім. Ертең шығару мүмкін. Міне, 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 менің қораларым. Мә, айтпақшы мен Райымның үйін көрсеткен жоқпын. Райымның үйін көрсете кетейік. Міне Райым. Райым өзі ондай үлкен үйді қаламайды. Бірақ кейбір кезде үлкен үй салып кетеді. Уақыты болса. Негізі кеш ол мынаны салған кезде уақыты болған жоқ. Уақыты болған жоқ. Қазір кіріп қарайық, кіріп қарайық, кіріп. Мына нормально, значит, нормально, нормально. О, нормально екен, нормально. Мә, мынау мықты ғой. Достар, мынаны жасап көріңіздер. Бүкіл білмейтіндер білмей ақ қойсын. Әдемі көрсетеді екен, қалай жасайтынын білесіздер оны. Қара. Қайдан? Карта қайда? Карта, карта. Мынаны ала кетейік. Рамканы алайық, сосын тағы. Карта қайда? Карта. Карта. Бүйтесіздер де қараңдар. Өз үйімді жасап көрейін қазір. Оға дейін достар, мен видео тоқтата тұрайын. Әйтпесе кейбіреулері не істеуге Достар, видеоны жалғастыратын боламын мен. Видеоны жалғастырамын. Қазір міне рамка дайын тұр. Бүйте саламыз. Ей. Былай екен ғой. Үй? Үй? Былай емес, былай емес. Ойбай. Бүйте салайық қазір. Істейміз. О, осылай істейсіздер, достар, осылай істейміз. Күшті бар ғой. Істеп көрдім мен, негізі мынаны мен өзім білген жоқпын. Жыныма тиіп кетті, достар, мынау. Негізі бар ғой ше. Йо. Бүйте саламыз. Сосын істей саламыз. Мына ана балконым бар, міне менің кухням, кухням. Ал мына жерде жуынатын жер, жуынатын жер, осы. Ештеңе күшті бір нәрселер емес. Қазір мен ана мусор лақтырып көрейін. Оған дейін паузаға қоя тұрайын, достар. Достар, видеоны жалғастыратын боламын мен. Жалғастыратын боламын. Міне осы тек ондай қатты өзгерістер жоқ, өзгерістер деппін ғой. Ондай қатты жақсылар жоқ. Мә, мен ананы көрсетпеппін ғой, қазір көрсете кетейін. Міне мен неге жүріп жүрмін, тоғыз емес пе, үш жүр. Міне мен тауық қорам, тауық қорам. Мында қараңдар, астына не қойып қойдым, ворон қойып қойдым. Сол жұмыртқа туса сол осында кіріп кетеді. Сосын тағы ше. Сосын мен өзім светтер қойып қойдым, свечкаларды қойып қойдым. Сосын мына ішке егін, сосын ішке ағаш бір нәрселер қойып қойдым ғой. Аға, ештеңе өзгерістер жоқ. Мынаны үлкейтетін шығармыз. Шекарамызды үлкейтетін шығармыз. Достар, мен қазір уақытым болмай жатыр. Демалыстарда видео көп шығаратын едім. Сол кезде бастадым ғой мен. Қараңдар. Ха, паркур, паркур, ха-ха, паркур. Паркур, ха-ха, паркур. Достар, міне басқа өзгерістер жоқ. Тек осы ғана. Мына жерге бас дейін ба біресе салам. Достар, ауыл салдым, бірінші өлеңім осы. Осы ғана. Екінші өлеңді бас дейін және біресе салатын боламыз. Немесе үшінші өлеңде мына шекарамызды не істейтін боламыз, үлкейтетін боламыз. Давайте, сау болыңыздар.